Бұл күні Астанадағы мына ғимаратта таңертеңгі сағат 10-нан кешкі 5-ке дейін президент әкімшілігінің басшысы Кәрім Мәсімов Қазақстан азаматтарын қабылдауы тиіс еді. Алайда азаматтардың бір бөлігі президент әкімшілігінің табалдырығынан даттай алмады. Аштық жарилаған ипотекалық борышкерлердің өкілдері, полиция, сот, прокуратура тарапынан теперіш көрдік деп арызданған мына адамдар қабылдау тізімінде болмай шықты. Келгендердің арызын темір шарбақтың ар жағындағы полицейлер тыңдады. Бірақ елдің әр өңірінен келген жергілікті билік пен соттардан көңілі қалғандар Астанадағы мына ғимараттың есігі ашыла ма деген үмітпен тарқамайды. Кәрім Мәсімовтің алдына менің фамилиям кетсе қабылдамау мүмкін емес. Ол Кәрім Мәсімовтің алдына жеткен жоқ. Бұл Мұхтарынаның облыс әкімдерімен, облыс прокурорымен, бас прокурорымен байланыста болғандықтан Күрімбаеваның арызымен жіберме, списке кіргізбе дегендіктен осындай болып тұр. Көп балалы ана Ұлдайым Көжекова мүгедек балаларын емдетуге көмек сұрап келген. Атырау облысы әкімдігінен жауап алмаған соң шағымын арқалап Астанаға жетті. Бірақ ол да бүгін темір бөгеттен әрі салмады. Бұл әлде ақшалыма кіру. Платный болса, онда платны болсын. Біз ақшасын төлеп кірейік. Алдына кіргесін білеміз ғой. Не шешет, не шешпесе біздің арызымызға письменно жауап берсін. Аштық жарилаған банкке борышкерлердің өкілдері екі адамға толығып, бүгін президент әкімшілігіне тағы келген. 6 жылдан бері бұл ғимараттың табалдырығын тоздырған Есенбек Өктешбаев басқа барар жер қалмағанын айтады. Жалпы парламенттің өзін бұны толыққанды парламент деп айтуға болмайды. Жай жүрген әшейін қуыршақтар жүрген. Іш қолдарынан дым келмейді. Аты ғана әшейін парламент деген. Үкімет үйіне кіріп шыққан жандар шулаған топқа аса таң қалмаған секілді. Міне, бір кездері саясатты жүрген экономист Ораз Жандосов та шұғыл шаруалармен президент әкімшілігіне бет алды. Полицейлер өздеріне бей-жай қараған соң далада тұрғандардың кейбірі ұлт лидерінің суретін алып шықты. Олар конституциялық құқықтарының бұзылып жатқаны туралы конституцияның басты кепілінің хабарсыз екеніне сенімді. Нұрсұлтан Әбішұлы, ата заңымызда жазылғандай, бірінші баптың бірінші бөлімінде Қазақстан Республикасының демократиялық заңды құқықты әлеуметтік мемлекеттік ретінде орнаттық. Оның ең қымбат қазынасы адам. Осылай тұрған шағын топтың қатары кеш қарая сирей бастады. Таңертеңнен жүргендердің ашуының қызуын Астананың суығы басып кетті.